Ойыл ауданды ірі қара малдардан бруцеллез анықталды. Саралжын мен Шығанақ Берсиев ауылдық округтерінде шектеу шаралар жарияланды. Берсиев селолық округіне қарасты Қаратал ауылында 68 бас, Саралжынның орталығы Кемер ауылынан 21 бас ірі қара ауруға шалдыққан. Ойыл аудандағы ауылдарда шектеу шаралары тек сыйыр малына ғана қолданылып жатыр. Қалған малдарын тұрғындар жайылымға жібере алады. Әрі 15 күн сайын жануарлардан қан алынып тексеріледі. Біз карантин дегеніміз жаңа айтып кеттім ғой. Карантин деген мағына ол ешқандай вывоза жоқ, вот та жоқ, адамда жүрмейді, ештеңе жүрмейді. Но бізде тек қана малдың қозғалысы бақылау. Мысалға, мына Ойыл ауданында жаңағы Берсиев, Шығанақ Берсиевінде біз ограничительный мероприятие қойдық. Оның ішінде төрт түлік малдың бәрі бар ғой бұл ауылда. Біз тек қана әрі қараны қозғаймыз. Сіздің қойыңыз бар ма, сіз қойыңыз шығарыңыз. Түйеңіз бар ма, түйеңіз шығарыңыз. Жылқыңыз бар ма, жылқыңыз шығарыңыз. Біз тимейміз. Тек қана әрі қара. Тек қана ірі қараны уақытша мына ауруды шектеу не бітіргенше қозғамауыңызды сұраймыз. Карантин мен не бала болу үшін пункт деп айтқанмыз, жаңа шектеу сол міне айырмасы. Сары бауыру анықталған түліктерін ауылдағылар арзан ақшаға өткізуге мәжбүр. Қыс бойға еңбектер ақталмаса да ауру малдан тез құтылсақ дейді. Ал бруцеллез жұқтырған малдар үшін ауыл тұрғындарына өтемақы төленеді деп сендірді мамандар. Ірі қараның салмағына қарай есептелетін өтемақының 30% мөлшері мемлекеттен, қалған 70% жануарлардан алынатын өнімдер мен шикізатты қайта өңдеу ұйымдарынан төленеді. Бұл үшін бюджеттен 87 миллион теңге қарастырылған. Дегенмен ойылдықтардың қаншасының өтемақы алып алмағаны белгісіз. Қаншасы өтемақы алып деп айта алмаймыз. Неге десең, забой жаңа басталып жатыр. Әлі бүкіл нелер өткен жоқ. Қағаздар жиналып тапсырған жоқ. Ол мал иесі бүкіл ұзағыз бір ғана қағаз емес қой. Бүкіл қағаздарын жинап, соған байланысты тапсыру керек. Мысалға, бүгінгі таңда орташа бағасы ірі қара малына 1380 теңге. Облыстық ветеринария басқармасы басшысының сөзінше төрт түліктің бруцеллезге шалдығуына тұрғындардың өздері кінәлі. Қан алып тексеру жүргізген кезде мал басын түгел көрсетпейді екен. Мұны Ойыл ауданының әкімі Бұлбұл Күзембаева да растады. Ветеринариялық ереже мүлдем сақталмайды деген ол ауыл тұрғындарына түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, аурудың алдын алу шараларын ветеринар мамандар жақсы атқарып отырғанын қайта-қайта айтып ақталды. Халық түсінгенмен көп жағдайда жаңағыдай ветеринарлық талаптарды сақтай бермейді. Біз заңның аясында оларға шара қолдануға тура келеді. Біз әрине ауылдық жерде болғасын халықтың жағдайын ойлаймыз. Ол жаңағы бруцеллез малынан бір ай алады, тағы да айыппұл төлейді. Ауылдың әкімі сол халықпен дұрыс жұмыс істей алмаған үшін жазалана ма деген бір сұраққа иә или жоқ деген жауап беріңіздерші. Бұл жерде түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отыр ол мамандар. Яғни оларда кемшілік жоқ. Түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отыр халыққа. Себебі мен өзімнің қатысуыммен де сол түсіндіру жұмыстары өтті. Былтыр аймақта 580 мыңға жоқ мал тексерілген, ал жыл басынан бері облыста 47 мыңнан астам ірі қарадан қан сынамасы алынып, 300-нен сары бауыры анықталды. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше, биыл Темір, Мәртөк, Байғанин, Ойыл, Храмтау және Шалқар аудандарында бруцеллез ауруының пайда болуы байқалған. Қазір Ақтөбеде сары бауыру бойынша 14 қолайсыз пункт бар. Былтыр дәл осы уақытта мүйізді ірі қара мен ұсақ жандық бойынша 20 қолайсыз пункт тіркелген. Әсел Салимова, Сергей Калашников. Тәулік.